Ассалаумағалейкум, жиналған жұрт, сәлем бердік сіздерге, біз иіліп. Армысыздар, қағылар, қарсыластар, бүгінгі сайысқа ел келген бір жиылып. Отбасы иесі болып таныстырайын, тұңғышым, тұла бойым, нұр саятым, абыройым, мақтанышым, аяла қызым, қол соғып қошеметтен ортаға шықсын. Әлемнің бар сұлулығы табылар бір бойынан, жаман менен жақсыны ол айырған. Менің әйелім Ақерке, танымағандар таныңдар. Ақ көңіліммен бұл елге ол танылған. Отбасымыз мерейлі, қарапайым, білетұғын әрқашан өмір жайын. Ынтымақ пен сыйластық ұранымыз, күш беретін әрқашан бізге дайын. Біздің топтың аты Бірлік тобы. Рахмет.